Мен Қарағанды облысы Шет ауданы Қызылтан негізгі орта мектеп 5 сынып оқушы Жанқабыл Жангүл боламын. Абай Құнанбаев, «Құлақтан кіріп бойды алар». Құлақтан кіріп бойды алар жақсы ән мен тәтті күй, көлге түрлі ой салар. Әнді сүйсең, менше сүй, дүние ойдан шығады. Өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға? Біреу түртсе я қақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді тіргізер, өмір тонын кигізіп, жоқты бар қып жүргізер. Есіткендей болады құлағым ескі сыбырды, ескі ойға көңіл толады, тіл өткен құрғырды. Ішіп терең болмайын өткен күннің олар және шын деп ойлаймын жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын күнде алдағыш қуларға. Есім шығып қашпайын, мен ішпеген у бар ма?